Түркия полициясы елдегі жүргізілген арнай операция барысында соңғы бір аптада 2000 адамды ұстады. Олар Ирак және Левант ланкестік ұйымымен күрт жасағына қатысы бар деп айыпталған. Түркия ішкі істер министрлігі осы іске байланысты 104 күдіктіні тұтқындалып, 12 содырдың көзі жойылған хабарлады. Ал кеше Түрік елінің терроризм мен экстремизмге қарсы арнай жасағы 29 провинцияда 750-ге жуық күдіктіні қолға түсірді. Олардың көбі шетел азаматы екен. Сондай-ақ бұл ауқымды шараға Түркияның жандармериясы әуе және құрлық әскерилері де жұмылдырылды. Күшті құрылымдардың қатысуымен 165 операция іске асырылған. Түркі халқы терроризмді айыптап, онымен табанды түрде күреседі. Өйткені ланкестік ұйымның қанды қол қылмыскерлері көбіне бейбіт тұрғындарды нысанаға алып, жазықсыз жандарды жер жастандырып жатыр. Ол жанкештілер көрінбес жау. Адам кейпінде ортамызда жұрт қатарлы өмір сүріп, жеме-жемге келгенде бет перделер ашылады. Сондықтан күшті құрылымдарымызға ланкестерді анықтап, көзін жою міндеті тұр. Осылайша көпшілік емін еркін жүріп тұру үшін елімізде қауіпсіздік шаралары арттырылса екен деп тілеймін.